Нұр Отан партиясы Сырдария аудандық филиалының кезектен тыс 32-ші конференциясы өтті. Жиында аудан әкімі Мұрат Ергешбаев филиал төрағалығына сайланып, саяси кеңес құрамына кірді. Сондай-ақ делегаттар шілде айында өтетін ауыл әкімдерін сайлауға өз кандидаттарын ұсынды. Аудандық филиалдың кезектен тыс 32-ші конференциясына бейне байланыс жүйесі арқылы бастауыш партия ұйымдары мен ауыл әкімдері қосылды. Жиынға қатысушылар алдымен конференция делегаттарының өкілеттігімен танысты. Конференция қатысып отырған делегаттар саны 50 адам. Делегаттардың 30 жасқа дейінгілері 2 адам, 30 бен 50 жасқа дейінгілері 25 адам, 50 жастан жоғары 23 адам. Делегаттардың құрамына әртүрлі сала өкілдерінен мемлекеттік басқару органдарының шағын және орта бизнес, білім беру, денсаулық сақтау, мәдениет, үкіметтік емес және қоғамдық ұйымдардың бұқаралық ақпарат құралдарының өкілдері қосылған. Делегаттардың 38-і ер адам болса, 12-сі әйелдер. Қатысып отырған делегаттардың барлығының білімі жоғары. Конференцияда қаралған бірінші мәселе аудандық партияның төрағасын сайлау. Делегаттар қызмет бабымен ауысқан Талғат Дүйсебаевты партияның аудандық филиалы саяси кеңесінің құрамынан шығарып, аудан әкімі Ергешбаев Мұрат Нәлғожалын сайлауға ұсыныс білдірді. Конференцияға қатысушылар енгізілген ұсынысты бірауыздан қолдап дауыс берді. Өз кезегінде Мұрат Нәлғожалы партияластарының сеніміне ризашылығын білдіріп, алдағы міндеттердің сапалы орындалуына мән беретінін жеткізді. Жуырда ауыл әкімдерінің сайлауы өтеді. Сырдария ауданы бойынша Асқар Тоқмағанбетов, Іңкәрдария және Нағиласов ауылдарының әкімдері сайланады. Конференцияда партия атынан 9 кандидат ұсынылды. Үміткерлерге дауыс беріліп, 3 кандидат аумақтық сайлау комиссиясына тіркеуге ұсынылды. Үміткерлерге ашық түрде дауыс беру нәтижесінде Асқар Тоқмағанбетов ауылдық округі бойынша Алданазар Ғабдолла Рүстембекұлы 46 дауыс, Жусупов Қайрат Ұзақбайұлы 2 дауыс, Құрманалиев Нұрлан Мұхамбетжанұлы 2 дауыс. Үңкәрдария ауылдық округі бойынша Естәулетов Сәулет Шәкібекұлы 44 дауыс, Ақтаева Жұмагүл Қожамұратқызы 3 дауыс, Сейдахметова Елена Қасымқызы 3 дауыс. Нағилясов ауылдық округі бойынша Нұрмағанбетов Сағдат Нұрмағанбетұлы 45 дауыс, Қалбай Асқар Дөненбайұлы 2 дауыс, Ещанов Сұлтанәлі Мәжитұлы 3 дауыс. Құрметті делегаттар, санақ комиссиясының хабарламасын назарға алуларыңызды сұраймын. Жиында қорытындылаған аудан әкімі ел игілігі жолындағы жүйелі істерді жұмыла атқаруға шақырды. Еламан Жаматов, Алмат Меңдібаев, Төлехан Қожахметов, Қызылорда телеарнасы, Сырдария ауданынан. Есеп беру сайлау конференциялары барлық аудандарда өткізіліп, партия тарапынан ауыл әкімдерінің түсетін кандидаттардың есімі жарияланды.